Дүние жүзін дүрліктерген мэрс коронавирусына қарсы оңтүстік Кореяның бизнесмендерде бірігуде. Бүгін билік өкілдерімен ірі компания басшылары бас қосып, індетке айналған дерттен ел экономикасын аман алып қалудың жолдарын қарастырды. Өз бизнестерінің болашағына алаңдаған кәсіпкерлер Кореяның сауда және өндіріс палатасы дайындаған жоспар бойынша бірлесе жұмыс істеуге келісті. Оңтүстік Корея денсаулық сақтау министрлігі бүгін тағы екі адамның коронавирустан көз жұмғанын хабарлады. Осылайша ауыр дерттен мемлекетте 27 адам қаза болды. Сонымен қатар аурудың белгілері тағы 3 адамда нақтыланып, жалпы саны 172-ге жетті. Бұл Сауд Арабиясынан кейінгі екінші көрсеткіш. Әзірге коронавирусқа қарсы ем табылған жоқ. Біздің команда кореялық әріптестерімізбен бірге тығыз жұмыс істеу үшін келді. Сондай-ақ мэрс вирусына қарсы еміздейтін боламыз. Медициналық сарапшылардың көмегімен бұрынғы эпидемияны ескере отырып, пайдалы ақпаратқа қол жеткіземіз деп ойлаймын.